Сәлем, достар, сіздермен бірге Дафи. Достар, бүгін біздер превью қалай жасайтынын жайлы үйрететін боламыз. Достар, енді лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Біз видеоға кет. Ең алдымен, достар, сіздерде ВКонтакте болу керек. ВКонтакте кіресіздер. Мына ВКонтакте кіргеннен кейін «Группа» дегенді басасыздар. И осы жерге «Группа Аску» жазасыздар. «Группа Аску» тұр. И осында көптеген жазулар болады, короче, превью, анау мынау дегендей. Міне, осындай нелерді, жазуларды, шрифттар алып аласыздар. Міне, осылай осында көп басқа да нелер бар, группалар бар, соған кіріп қарауларыңызға болады. Осында шапкаға арналған жаңа жылдық скиндар бар көптеген. Так, мысалы, біздер өзімізде бір керемет стильдер дейтінді таңдап алайық. И осы Хромға кіріп, «Скачать» деген басамыз. Өзі Хромға кіреді. Содан барып, достар, сіздер Пиксель алып қараса, Пикси алып соған, короче, и жазылды. Мына шрифтті өзгертсек. Так, мында Open Flip, соған кірсек, мына сіздерде мына жазу жоқ болады, короче. Содан кейін барып мына PLP дегенге кіресіздер. Содан кейін міне тұр жаңағы керемет стильдер. Міне, мынаны басасыздар. Окей, міне, достар, осылай, короче, өзіме бір не превью жасап жіберейін сіздердің көз алдарыңызша. Бір өзіме ұнайтын түстерді алып қоямын. Так, короче, бүйтесіздер, мына жазуды өзгертіп алуларыңызға болады. Сол кезде лақап атым үлкен арманымен келді ауылдың қара баласы студияға, Диди Рекордс деп аталатын 2014. Короче, мына жерде превью дейтінде қателесіп кетті. Негізі в ның алдында кезек тұрады екен, түзеп жіберу ғой, достар, қателесіп кетсеңіздер. Короче, достар, міне, біздер осындай бір нелер шықты, жазу дегендей. Так, соны ар жағына фон қоямыз. Короче, менде фондар көп, көп дегенде енді екі үштей. Мінекей, достар, короче, осындай өзіме ұнайтын таңдап алдым. Қоржында әндер жиналды осы кезде, әндерге аяқта деді финалды. Дәл осылай. Ауылдан әкелген қарапайым әндеріңнен жасаймыз деді ағам альбом. Осылай. Идеалды есімде, жеңістің қасында Кішкене болған осылай қойып кездері, шаршағанда қолдау берген оның соны сөздері ілдіріп тастаймыз. Есімде, Димаш студияға келген сайын Ілдіріп тастайсыз және де осылар қозғалмайды. Қайтып ашып, қайтып ашып қозғауларыңызға болады. Әрбір жазған әндерімді Бер жағынан, ар жағынан. Қош болған кездерімді есімде, команданың барлығы Короче, өзіңізге бір ұнайтын достары болса да аямады. ұнайтын емес, өздеріңізге Мен үшін ол кезде скиндарыңыз болса или мынандай дегендей, ең жақын ағам. Осындай қолына шай істеп тұр ма, иә, сондай. Дүниені ақтарып альбом жаздым. Короче, Алғашқы так, альбом бізге Райымның тұрған. қуанышы, бұл альбоммен мақтанды өзінің И ауыл осылай іші. Сол кезде кішкене. бүкіл Қазақстан қуанатындай хит жазылды. И осылай ар жағына шығарып Таң қоямыз. атпай қой бағып өскен Так, нормально. ауылдағы қара бала И қалжыңдайды сосын ағам, енді қазір ол қала қайтып бала. кіреміз. Гастрольде Райым, Артур барлық жерде Сосын бүкіл мынаны қала бүйтіп қоюға болады. Мәскеуде, Ресейге, Бішкекте, қырғыздарға. Так, Иә, мен кішкене көрінгенге мәз боламын, мен үшін мүмкін нәрсе жасаған әр қадамым тәрбиесі деп мына білемін осылай ата анамның және де қарапайым типа ойланып тұрған құсап. ағамның. Бастысы қымбат нәрсе олардың аттары емес, Сосын қымбат қайтып заттар кіресіздер олар мүлдем мында галерея. заттар емес. Бастысы шыққан жерді ешқашан да ұмытпа бауырым, менен артық Сосын мына етпес жай кеңес. жаңа жылға қарсы осындайларға, Әр альбомның короче, саундтрегі осы жаңа Аскон группасы таңдай алуыңызға болады. өмірдегі жанұяма алғыс, қолдап жүрген мені үнемі. Так, Бірақ мыналарды бәрі кілтеп тек, алда тағы не күтеді? И содан барып қайтып жаңағыларды істей берулеріңіз болады осылай. Так, мысалы, мына жазуды аламыз, мына нені, жазуды, короче, бұны кішірейтеміз де кейін былай, мына осылай істеп қоямыз. Так, мына тұрған жақсырақ сияқты, иә, достар. И мынаны кілтеп тастаймыз да. Содан барып мысалы мына скелет таңдаймыз. Майнкрафттағы Майнкрафтқа қатысты болып тұрғандықтан сондықтан осы Майнкрафтты. Так, міне осылай керемет деп шығып жатқан ойдамын, әйтеуір өзіме ұнап тұр. Так, сосын не бар тағы? Мынау бар екен. Так, соны бүйтіп қойып қояйық. Так, мынау кішкене былай қыстай. Тай, ар жағын тығып жіберейік. Содан кейін барып так, тағы не бар қоятын? Мынау бар сияқты, по идее. Мына ар жағына салып жіберейік. Бытыстыра береміз, короче. Содан кейін барып ар жағына бір асқабақ қойып жіберейік. Асқабақ. Так, осылай. Так, достар, лайк басып каналға тіркеліп өтейік енді. Ұнап жатыр деп айтамын. Үйреніп алсаңыздар болады жалпы. Так, мыналарды өйтіп қойып қояйық. Достар, осы видеоның соңына дейін көріңіздер, достар. Так, короче, осының астына шөп па осының астына. Так, осылай. И тағы. Осылай так. Осылай и сохранить етеміз. Өзіміздің галереямыз. Так. Енді мыналарды кесіп жіберейік. Міне, достар, қазір көрсетіп жіберейін. Жаңа группа Аско дегеннің ссылкасы төменде болады, короче, кіріп жазып кетейік. Ярлап кеткен дейсің. Так, міне тұр, превью жасайды. Достар, лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер, достар. Міндетті түрде каналға тіркеліңіздер. Осы енді, достар, каналға жазып, лайк басып, ана тіркелесіздер. Бұған дафи қош сау болыңыздар. Давайте.